Барлықтарыңызға сәлем, құрметті достар! Менің қарным ашатыны біздің мәдениетіміздің өте төменгі деңгейде екені. Себебі мына қараңыздаршы, қаншама қоқыс. Сонда неге өзіміздің артымыздан жинап жүрмейміз? Өте тамаша болып өтті. Ана жақта қоқыстарды қараңыздаршы қалай. Ассалаумағалейкум, аға! Өзіңіз көріп отырсыз, бүгін осындай концерт болып өтті. Сіздің де қарныңыз ашып жатқан шығар, иә, өзіміздің мәдениетімізге былай қарасаңыз? Енді мәдениет жағынан алып қарағанда, бұны енді не тастап кетуге болмайды ғой енді. Шынымен алғанда, әрбір белгіленген не орналар бар, нелер бар, соларға апарып алса болады. Енді біз қанша алған, қанша алғанмен, Еуропаны қуып жете алмайды екенбіз, шын айтқанда. Достар, видео соңында айта кететінім: бәрі өзіміздің қолымызда, бәрін ең алдымен өзімізден бастайық.